Мемлекеттік тіл және бақ. Осындай атаумен облыстық білім, жастар саясаты және тілдерді дамыту басқармасы ұйымдастырған байқаудың жеңімпаздары белгілі болды. Негізінде 4 бағыт бойынша ұйымдастырылған байқауға жеке-жеке материалдар ұсынылған. Атап айтқанда, үздік мақала номинациясына 42 үміткер өз материалын жіберіпті. Үздік телеарна, радио бағдарламасы және үздік сайт мақаласы аталымдары бойынша да солай. Алайда барлық қатысушыларға қойылған талап біреу. Ол ана тіліміздің қарыштап дамуына атсалысу. Тіл тағдырын өз туындысына арқау ету, ал байқауға қатысқан барлық материал арнайы құрылған әділқазылар алқасының назарына ұсынылды. Нәтижесінде өз материалында мемлекеттік тілді жан-жақты насихаттай білгендер жеңіске жетіп, арнайы марапатқа ие болды. Солардың ішінде біздің телеарнаның белді тілшісі Кенжехан Дүйсенбі де бар. Ол үздік телеарна бағдарламасы номинациясын иемденді. Енді бұл әріптестердің қай-қайсысы болсын, мақтауға тұрарлықтай өздерінің ерен еңбектері осы мемлекеттік тілдің дамуына қосқан үлестері зор деп білем. Бірақ солардың арасында бүгін еңбегіміз ескеріліп, марапатқа бөліп жатыр. Алдағы уақыттарда да осы мемлекеттік тіліміздің дамуына үлесімді қоса берем деп уәде етемін.